Елімізде өнерлі адамдар қатысып, қазақ күресінің жарысқа түсетін өнер барысы бірнеше жылдан бері табысты жүзеге асып келе жатқаны белгілі. Енді міне соны үлгі қылып, екібастұздық өнерпаз жігіттер де ұйымдастырды. Бұл жобаны мен бастап, ары қарай Атамұра мәдениет орталығының директоры Нұрсұлу Еркебай қызы қолдап, Аманат партиясы бар және Версаль мейрамханасы, Наурыз мейрамханасы, Бесқауға ауылына тілек шаруа қожалығы және Айф шоу той ұйымдастыру орталығы осы демеушілік жасап, қолдау көрсеткенде рахмет етем және бұл қалалық әкімшіліктен қолдау болды. Осыны өтуіне көптеген адамдардың демеуімен қолдауы отыр. Баршасына рахмет айтам. Бұл жоба 2 ай бұрын бастадық. Іріктеу болғаннан кейін бұл палубандарға 1 айдан астам уақыт зал берілді. Және жаттықтырушы Нұрболат деген тренерге да рахмет айтамыз. Осы 1 ай бойы осы өнерпаздарды дайындаған 1 ай дайындық болды. Жарыстың салтанатты ашылуында Екібастұз әкімі Ардақ Қаңтарбаев, қазақ күресінің облыстық федерациясының атқарушы хатшысы Дархан Жоламанов құттықтау сөз сөйлеп, қатысушыларға сәттілік тіледі. Қаламызда өнер жобасы алғаш ұйымдастырылып отыр және қатысуға 40 шақты өнерпаз жігіт тілек білдіріпті. Араларында асабалар, әншілер, клуб меңгерушілері, мәдениет әдіскерлері бар. Қазақ күресі не әр қазақтың жігіті қатысуға міндетті. Біз өзіміз өнерде жүргеннен кейін осы саланда алып жүру енді өз борышымыз деп ойлаймыз. Сондықтан да жігіттерді қолдап күреске қатысайық деген оймен қатысып жатырмыз. Дайындық қалай болды? Дайындық енді ойдағыдай. Жеңілгенді жер көтереді, жеңсек ел көтереді дейді. Өнерлі жігіттердің қазақ күресінің жарысы Екібастұздың 65 жылдығына арналса, оны тамашалауға келгендердің арасында спортшылар, мәдениет саласын дамытып жүргендер де бар. Бұл енді өнер, күрес, спорт пен өнер екеуі бірге ұстасып жатыр ғой. Сондықтан енді мына өнерлерім толқыннан толқынды қуат, толқынды толқын қуат дейді ғой. Осы үлкен жақсы мейрам болып жатыр. Осыған барлығына осы балуандарға деп айтамыз ғой, өнер балуан барыстарына. Өнер балуандарына сәттілік тілеймін, елімізге тыныштық тілеймін, елімізге бірлік тілеймін. Қаланың 65 жылдығы бола берсін. Осы бірге өсіп көрем. Міне 40 жыл, 45 жыл өзің айтып келесің ғой, осы қалаға еңбегіміз сіңіп келеді. Сондықтан осылай жылдан жыл мерейлі тыныштық заманда, жақсы заманда осындай мерекелі той көп бола берсін. Өнер барысы жобасына қатысушылар 66-74-82 келі салмақтарында күресіп, жеңімпаздармен жүлдегерлерін анықтасты. Сонымен бірге өнер барысы атағы үшін белдесулер ұйымдастырылды. Бірнеше сағатқа созылған күрестердің нәтижесі бойынша өз салмақтарында Талғатбек Нартас, Қайрат Олжас, Әділет Нұрсағатов жеңімпаз атанса, өнер барысы атағын Нұрғазы Келімжаев жеңіп алып, 100 000 теңге жүлдені қанжығасына байлады. Бұдан басқа Ағыбай Сандыбай мен Әл-Фараби Батқұлден екінші мен үшінші орындарға ие болып, 60 000 және 40 000 теңгеден жүлде алды.